Кей адамдар өмірде өз жұбын кездестіре алмай жүріп қалатты, отбасылық бақыттың дәмін тата алмайды. Оған көп жағдайда құдіретті күшті құдай емес, айналадағы адамдар немесе өз ойы кінәлі болады. Ал шынайы тағдырды осындай сыртқы нәрселерден қалай жартуға болады? Тоғжан, сен ренжімеші, жаңа қоныстанып отырмын. Үйдің шашылып отыр дегендей. Қош, түсінем ғой. Одан да тездету жаңа үйді көрсетші. Онда менің жаңа үйіме қош келдің. Не болды? Кіргің келмей тұр ма? Кіре алмай тұрмын. Бір орында қатып қалған сияқтымын. Мен аяғым алға қарай жылжымай тұр. Мына үйге кіргізгісі келмей тұрған сияқты мені. Тоғжан, жаным, не болды? Бұл не? Не екен өзім де түсінбеймін. Бұл үйде бірдеңе бар сияқты. Ешкімді кіргізгісі келмейді. Қайырлы таң. О, кел. Сәлем. О, Айдын, сен бүгін сондай красавчик болып тұрсың. Аха. Иә, соны айтып қойшы. Жарайды, мен кеттім. Таңға асқа рахмет. Закира тәте, бізге тапсырма бар ма? Айтпадыңыз ғой. Жоқ. Қалаға студент кездегі Айдынның құрбысы Сәуле кепті. Е, кезінде екеуі жұптары жазылмай, үнемі бірге жүруші еді. Ескі достың аты ескі дос қой? Е, жарайды. Сен отыра бер. Сәуле де. Қайрат екеміз бір-бірімізді шын сүйеміз. Мен оның қашан маған сөз салатынын күтіп жүргенмін. Ал оның үйі мені кіргізгісі келмейді. Қалай? Жігітің сонда сені үйіне кіргізгісі келмей ме? Жоқ, үйін өзі кіргізгісі келмейді. Қош келдің! Тоғжанның айтуынша, сүйген жігіті Қайрат оны алғаш рет үйіне қонаққа шақырған кезде тылсым күш оны ішке кіргізбей қойыпты. Ертеңінде барып көрген тағы кіргізбеді. Онда жігітің үйін ауыстырып көрмейме? Ауыстырғысыға келеді, бірақ банк кредитін төлеп бітпейінше ойды сатамайды. Әрі қазір ақша жағынан қиналып жүр, бәрі қабаттасып кетті. Біреу қарғаған сияқты оны. Қарғаған сияқты дейсің бе? Нақтырақ айтшы. Қайрат негізі керемет зергер. Неше түр әдемі бұйымдар жасайды. Бұрын клиенттер ағып жататын қас тыптыныш. Үнемі байқайым шаршаңқы күйде жүреді. Жігітіңе қатысты бір зат бар ма? Алып келдің бе? Иә, әрине алып келдім. Мынаны менің туған күніме жасап алып келген едім. Көрейік қазір. Жамандық жасап жүрген біреу бар. Әйел адам сияқты.
Әйел атам, о кім? Нақты қазір ештен айта алмайым. Бірақ сіз бізге көмектесесіз ғой, я? Үлкен апайым менде тұрамын, Қайратты ол жаққа апара алмаймын. Апайым дұрыс түсінбейді. Қайраттың үйі мені кіргізбейді. Қайрат екеуміз бір-біріміз үшін жаралған жан сияқтымыз, екеумізге үйлену керек. Түсінесің бе, Тоғжан? Шынымды айтайын. Мен Қайраттың үйленетіндігін көріп отырған жоқпын. Оның маңдайына жалғыздық жазылған сияқты. Нұрай Закираның өтінішімен Қайраттың үйін көріп келуге кеткенде, Айдын Қайрат туралы көбірек мағлұмат жинамақ болады. Көріп келдің ұлы жігіттің парақшасының танысу сайтында бар екенін көрген кезде қатты таңғалады. Алло, Айдын. Алло, Нұрай. Мына Қайратым үйленетін жігіт емес. Қызды алдап жүр. Өзі танысу сайтында бар екен. Және ана үйге кіргізбейді деген өтірікті өзі әдейі ойдан құрастырып алған сияқты. Так что бұл істі жаба берсек болады. Саған бәрі оп-оңай екен. Бұл шын нәрсе. Мен сол үйдің алдында тұрмын, мені кіргізбеді реально. Кіргізбеген қалай? Тоғжанды да солай кіргізбеген. Бір күш мені қатты итеріп жіберді. Бұл жерде түсініксіз бірдеңе бар. Түсіндім. Қазір барам. Айдын тездетіп Қайраттың үйіне келеді. Үй оны еш қиындықсыз ішке кіргізеді. Бұл жағдай үйдегі зұлым күштің тек әйелдерге ғана тісін қайрап жүргенін тағы бір дәлелдегендей болады. Көріпкелдің ұлы үйдің иесінен қысылмай, ол жайлы ойын бетіне айтып салады. Өзің үйленем деп ап, танысу сайтынан шықпайсың. Мен бәрін тексеріп көрдім. Сен талай қыздармен танысып, үнемі онлайнда отырасың. Бұлай болмайды ғой, брат. Мен танысу сайтында заттарым сату үшін отырам. Немене? Міне сенбесен қара. Немене? Мен осы заттарым сатып алатын қыздарды іздеймін. Өзің білесің, қазір заказ жоқ. Мен қазір бәріне де дайынмын. Көмек тиіп жатыр ма? Аздап тиіп жатыр. Жоқтан жақсы. Оны Тоғжан біле ме? Тоғжанға енді айтам. Бірақ сен ойлағаннан емес, бізде бәрі серьезный. Мені қара, мен қазір. Тоғжанға өз қолыммен жасадым. Сөз салайын десем, өзің білесің. Мен ондаға сенбейін, бірақ үйде бірдеңе бар. Қайрат жаңа үйіне алғашқылардың бірі болып сыңары Жазира балаларын алып келгенін айтып береді. Алайда үйге жиен інісі ғана кіре алған. Зұлым күш Жазираны қызымен бірге лақтырып жіберген. Жазира, дана қалай? Бәрі дұрыс па? Қызым амансың ба? Қайрат, бұл не әзіл, несің дұрыс па? Қызым өліп қала жаздады ғой, жалғыз өзім бұны қалай емдетер едім. Жазира, кешірші, мен не екенін өзім де түсінбедім. Шерлерің ауырқамадынан бәрі дұрыс па? Жақсы емес көріп тұрғандай. Үй салсам, үйленсем, арманыма жетсем деп квартирамды саттым. Не үйленген жоқпын. Не сыңарыма көмекте салмадым. Жалғыз өзіне балаларын жетілдіруді оңай емес. Бәріне кінәлі полтергейст. Қайрат алғашқыда мұның бәрін көшем деп жүріп, әбден шаршағандықтан
бәрін өзім ұмытып кетіп жүрген шығарымын деп ойлағанын айтады. Бұл не тағы қақмаған ақсын? Кейін жағдайдың адам түсінбейтіндей оқиғаға айналып бара жатқанын түсінеді. Айдын бұл үйден тылсым жағдайдың шынайы себебін іздеп табам деп ойлайды. Алайда үйден күдікті ештеңе табылмайды. Ол тек ер адамның аяқ киімінің нәлін тауып алады. Қайрат, ер адамдарынан аяғынан туфли киіп жүретін таныстарыңыз бар ма? Жоқ сияқты. Жақсылап ойланып көріңізші. Туысқандарыңыздан, жұмыстағы әріптестеріңізден немесе клиенттеріңіздің арасында бар шығар. А, бұрынғы бастығым Алдияр үнем туфлимен жүреді. Ол осында үйіңізге келіп беді? А, соңғы рет жеке шыққанымда осында құтты болсын айтып келген, осында көшіп келген кезде. Түсінікті. Телефон номері бар ма? Бар, бар, е. Бұған оның қатысы бар деп ойлайсың ба? Соны анықтайық. Бар, қазір жіберем. Жұмыстан кетемін дегенде, Алдияр маған қатты ренжіді. Тіпті екеуміз сөзге келіп қалдық. Кейіннен үйге кешірім сұрап келді. Екеуміз жақсы отырдық. Мен оның ашуы басылған шығар деген. Сәлбес бе? Нұрай Қайраттың бұрынғы бастығымен кездесіп, оған айып тағып, салмақты дәлелдер келтіріп береді. Сізге қызық бірдеңе көрсетейінші, бұрынғы қызметкеріңіздің жасаған әшекерлері, жөндегі пікірлер. Әйеліме сыйлап едім, ұнамай қалды. Бұл жаман нәрсе, сатып алмаңыздар. Сапасы өте нашар. Сырғам қақ бөлініп қалды деп жазылыпты. Мен сізді түсініп тұрмын, қарындас. Енді менің сізге не керек? Қалғандары да осындай жаман пікірлер. Өте көп жазылған. Қайратқа ешкім заказ бермей жүргенде осы екен ғой. Енді мен не істейін? Айдын бұл пікірлердің барлығын бір IP адрестан жазылғанын анықтады. Кім екенін білетін шығарсыз? Дұрыс, полициядағылар естісе елең ете қалатын шығар. Қазір жала жапқан үшін қылмыстық жауапкершілік жоқ. Бірақ административка бар. Жоқ-жоқ, полицияның қажет жоқ. Өзіміз ересек адамдар сияқты сөйлесекші, а? Жарайды онда. Қайраттың үйіне өзінің ісін ашқан үшін құттықтауға барғаныңызды мойындайтын шығарсыз? Қайрат менің ең мықты қызметкерлерім біреді. Ол өзінің ісін ашам деген кезде, менің бір талай клиенттерім соған кететін білдім. Сосын қарап отыра алмадым. Су бола ма? Әрине, қас. Иә? Қас. Алдияр жаңадан пайда болған бәсекелесінің үйіне әдейі барғанын мойындайды. Ол Қайратқа ұсақ түйіп, зиян жасап, шеберханасының жұмысына кедергі келтіргісі келіпті. Рахмет. Маңыз. Молодец, бәрін әдемілеп жасап қойыпсың. Сен баяғы өзің үйреткен деген не? Сені бекер мақтамаған екенім жарайсың. Рахмет. Тағы су бола ма? Су күн сүк бетті өзі, е? Қас, әкел тұрым, әрине қарды. Нұрай полтергейст табылды деп ойлап қуанбақ болады. Алайда зергер жігіт күтпеген жерден бұлай деп айтады. Мен өзімнің ісімнің дұрыс емес екенін біліп тұрмын. Ол үйде шынында жын шайтан бар. Алдияр бұл қылығы үшін жазаға қалай ұшырағанын айтып береді. Сөреден өздігінен ұшқан құмыра арам пиғылды зергерді өлтіре жаздапты.
Мұнда не болады? Тура. Маған қарайшы. Чөт болмады өтірі жазады. Қой құрсын. Құдай менің жазаңды берді-ау деймін. Мені бұдан кейін Қайраттың үйіне өлсем де бармаймын. Жаман пікір жазбаймын. Мен мұның барлығын ашумен жасадым ғой. Менікі дұрыс болмады. Айдын екеуіңнің Алдиярды әшкере қылғандарың жақсы болды. Иә, арамдықтың соңы жақсылыққа бармайды ғой. Айтпақшы, Закира тәте, өткендегі Айдынмен бірге оқыған қыз Сәуле, ол қандай қыз? Иә, өте жақсы қыз. Ақылды, пысық, қолынан келмейтін ісі жоқ. Өзі сондай көрікті. Сонысына қарамай, әлі күнге дейін тұрмысқа шықпай жүргеніне таңым бар. Айдының достарының бәрінің жақсы екеніне күмәнім жоқ, бірақ... Мама? Ау? Сізге бір кісі келді. Кім екенін табыңызшы? Кім болуы мүмкін? Сен Қайратсың ба? Иә, Қайрат. Маған жай келдің ба? Сіз туралы маған Тоғжан айтып беріп еді. Мені қарап бересіз бе? Мәселен, мен үйімдемес шығар, маған қарғыс деген шығар. Үйім жұмысым бәрі жайына қалды. Жарайды. Сағатыңды берші. Не бар тұрсыз? Мен үйіңнен өлген адамды көріп тұрмын. Қайрат есімді зергер жігіт сүйген қызы Тоғжанға үйленбекші болады. Алайда оның жаңа үйі әйел атаулыны ішке кіргізбей, жігіттің жеке өміріне кедергі келтіре береді. Көріпкелдің көмекшісі Нұрайда Қайратқа иттік жасап жүрген бәсекелесі де мұндай тылсым құбылыстың куәгері болады. Тылсым күштің зергердің үйінде ойнақ салуының сыры неде? Закира көрген ажал бейнесі нені білдіреді? Қайратты өмір бойы сүр бойдағы етіп қалдырайын деп жүрген кім? Закира клиентінің үйінде бір кездері адам өлтіріліп, соның сүйегі үй астында жатуы мүмкін деп күдіктенеді. Айдын полициядағы танысы, эхолокация жөніндегі маманды көмекке шақырады. А, мұны малтын әкем сыйлаған. Мен үшін бала кезден жинап. Алайда бұл үйден өлімге қатысты нәрсені аз да болса еске түсіретін, асық салынған бір қалта ғана табылады. Түсінікті. Ренжімесеңіз, мен мынаны өзімен бірге алып кетейін. Мамама көрсетіп бар тапқаным осы деп айтайын. Ал, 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 қой. Ал. Айдын! Айдын құмыраның өзінен өзі не себепті құлағанын түсіне алмай, себебін даладан іздеп көреді. Оның көзіне Қайраттың үйіне жақын маңда жұмыс деп жүрген жер өлішеуші кісі түседі. Кешіріңіз, қайырлы күн. Қайырлы күн. Сізден бір нәрсе сұрасам бола ма? Мұнда бірдеңе салайын деп жатырсыздар ма? Иә, бұл жерден сауда орталығын салайын деп жатырық. Бірақ алдымен мына жердегі үйлерді сүруіміз керек. Оны білетін шығарсыз. Түсінбедім. Қалай сонда? Мен бұл жерге бір ай болды көшіп келгенмін, жақында ғана келдім. Сонда сізге ешкім ештеңе айтқан жоқ па? Жоқ. Керек десеңіз, рұқсат қағазымыз да бар, пландарымыз да бар, барлығы заң түрде жасалған. Мінекей, қараңыз. Бұл мүмкін емес. Мен бұны... Қайрат, мына үйді сатқан әйелі сізге мұнда бірдеңе салынатын айтқан жоқ па еді? Жоқ, мен бұны кредитке алдым ғой. Қалай сонда бұны сүріп тастасам мен не кредитті құрдан құр төлеймін міне? Осы үйді алғалы бір басымнан бәле арылмай-ақ қойдым.
Нұрай үйді сатқан әйелмен тездетіп кездеседі. Ол сатып алуға келген адамның үйінің сүрілгелі жатқанын жасырып қалған. Алайда Ләйла өзін кінәлімін деп санамайды. Бұл үйді негізімен сатқым келмеген, бұл үйден жақсы табыс көзін тапқанмын. Анда-санда жастарға тәулігіне жалғада беріп тұратын едім. Сосын үйдің сыносқа кететінін естідіңіз. Бизнесіңізден айырылғыңыз келмей, қулыққа көштіңіз. Сөйтіп, сосқа кетсін деп, қол қойылған үйді сатып жібердің, солай ма? Алайда Ләйла бұлай етуге мәжбір болған айтып ақталады. Барлығына құрылыс жүргізуші компаниядағы Бибінұр есімді әйелді кінәлетіп көрсетеді. Ол маған талап қойды. Компенсациядан түскен азғантай тиынды алмасаң, күн көрсетпеймін деді. Сосын амал жоқ, сатуға тура келді. Полицияға неге бармадыңыз? Айтып тұрған Бибінұрыңыздың ісі нағыз заңсыз ғой. Ой, қойшы, түк білмегендей бола қалмай. Ондай адамдар ақшаға бәрін сатып алады. Байланыссаң, басың пәлеге қалады. Енді онымен жаңа қожайын арпалысын. Айдын жаңа нұсқа ойлап табады. Жақын жерде жүріп жатқан құрылыстың кесірінен жер дірілдеп, салдарынан үйдегі заттар жерге құлауы мүмкін. Іздеу жұмыстары тағы да тығырыққа тірілген кезде Айдынға қызықты ой сап ете қалады. Магазин, больница, тағы да магазин, қонақ үй, қонақ үй. Бұл жерде камера болу керек қой. Нұрай құрылыс компаниясының қожайыны Бибінұрмен жеке кездесіп сөйлеспек болады. Кәсіпкер әйел әңгімеден қашқалақтап, барынша кетіп қалуға тырысады. Ол үйдің құжаттарының бәрі түгел. Оны менің заңгерлерімде растап бере алады сізге. Ал үйдің қожайыны сұныс туралы неге білмеген? Оны енді үйдің бұрынғы иесіне сұрайсыз да. Сатып алушы жігітке бәрін түсіндіріп беру керек қой. Тағы да сұрағыңыз бар ма? Мен асығып тұр едім. Полтергейст естідіңіз? Есіңіз дұрыс па? Мені сондай дәрежеге түсетті болесіз ба? Шынымды айтсам, екі айлық командировкадан келгенде бір екі күн болды. Билетімді көрсетейін ба? Қалайсыздар? Жақсы. Айтпақшы, ана Бибінұр деген әйелдің репутациясы өте төмен екен. Көктемде оның құрылыстарының бірінде бір адам қайтыс болған. Қайтыс болғаны қалай? Официально жазатайым оқиға дейді, бірақ мен оған сенбеймін. Әдетте застройщик бәрін үнемдеп, шантаж жасауға бейін болса... Кім қайтыс болған? Ол да бір қызық. Электрика жөнінде бас маманды тоқ соғып өлтірген. Қызық емес пе? Сұмдығай. Сонда Бибінұр объектіде қауіпсіздік ережелерін сақтамаған ба? Менің бір анық білетінім, ол әйел стройканы нелегально салып жатыр. Сондықтан да ол картада жоқ. Шай болама. Рахмет. Стройка сонымен жүріп жатыр. Вибрация ұрып тұр. Ал Қайраттың үйі орнықты жерде орнатылмаған соң, үйіндегі заттар шайқалып құлай бастаған ғой. Ой, ой. Түф. Кешіріңдер. Закира Қайратқа одан да үлкен қауіп төніп тұр деп күдіктеніп, қорқынышты үйден әкелген затты пайдаланып, жаңа жоралғы жасамақ болады. Көріп кел бір қалта асықты біреудің ұрлап әкетіп, есін өмір бойы сүр бойдақ боп қалсын деп дуалағанын түсінеді. Сол себепті Закира оның мүлде үйленбейтінін көрген болатын. Бірақ мұны жасаған кім? Айдын?
Айдын. Аумам. Айдын, тез Қайраттың үйіне баршы. Оның басына бір қауіп төніп тұрған сездім. Ертең барайыншы. Маған ана қонақ үйдегі камералардың видеосын жіберіп еді, көп видео. Ұзақ отырып қарауым керек. Адамның өмірі қыл үстінде тұр, Айдын. Камераларыңда видеоңды ертең көресің. Жарайды. Айдын Қайрат қоңырауларға жауап бермей қойған кезде көріпкел анасының сөзінің дұрыстығына көз жеткізеді. Есікті бұзып кірген ол Қайраттың қызыл ала қан болып жерде ес-түссіз жатқанын көреді. Қайрат! Қайрат, мен естіп тұрсың ба, Қайрат? Алло, скорая. Мында 40 жас шамасында бір жігіт ес-түссіз жатыр. Басынан қатты соққы алған сияқты. Я, пульс бар. Адрес жазып алыңыздар. Бегімбай көшесі 67. Я, өзім күтіп алам, тездетіңіздерші. Жедел жәрдемді шақырып тұрған Айдын Қайраттың шеберханасының терезесі ашық тұрғанын көреді. Кенет көзіне қараңдаған адам сұлбасы көрінгендей болады. Ақырын қана сыртқа шыққан Айдын жұмбақ сұлбаның соңынан ереді. Өзін аңдып келе жатқан сезіп қойған қаскөй қаша жөнеледі. Ей, тоқта! Сіз ба? Мұнда не алып жүрсіз? Біреу зергер Қайратты өмір бойы сүр бойдақ болып қалсын деп дуалаған. Соның кесірінен оның үйіне әйел адамдар кіре алмайды. Тіпті Қайраттың сыңары да қызымен келіп, кіре алмай кетеді. Зергердің өзі үйіне ұрланып кірген белгісіз біреудің қолынан мерт бола жаздайды. Қайратты дуалаған сол адам ба? Ол Қайраттың тағдырын күл талқан қып қайтеді. Бұл оқиғаға беделі түсіп кеткен құрылыс компаниясы қожайынның қандай қатысы бар? Қос ғашық ақыры үйлене ала ма? Бибінұр, неге үндемейсіз? Не істеп жүрсіз деймін? Ана Қайратта не үшін шабуыл жасадыңыз? Заңсыз стройка үшін сотқа береді деп қорықтыңыз ба? Мен өз адвокатым, сіз ештеңке айтпайды сізге. Сіз мені қыдыртуға ешқандай құқыңыз жоқ. Ал мен сіздің адамға шабуыл жасаған үшін свидетель бола аламын. Сондықтан жағдайды қиындатпай, өз еркіңізбен участке жүріңіз. Адвокатыңызды сол жерге шақырамыз, уайымдамаңыз. О, скорый да келе жатыр. Жақсы болды. Жүріңіз, жүріңіз. Егер дәл қазір қашып кететін болсаңыз, өзіңіздің жағдайыңыз қиын болады. Қалайсың, жаным? Сені мұндай күйге түсірген кім? Күнім, отырш. Саған айтар бір жаман жаңалығым бар. Үйімді сүріп тастайтын болды. Мен оған әлі кредит төлеуім керек. Не деген жолы болмайтын бейбақпын. Мен саған лайықты жігіт емеспін. Осымен бәрін қоя салайық. Қайдағын айтпашы, сен миың шайқаған, сол себеп сол айтып жатырсың. Екеуміз бар қиындықты бірге жеңеміз. Ал қазір жатып тынығып ал. Мен саған күйеуге жартпаспын. Біз барлығын басынан бастаймыз, квартира жалдаймыз. Бұрынғы бастығың сені қуана-қуана жұмыс қалады. Кейін жағдайың жақсарған соң жеке шеберханаңды ашасың. Көнім сол. Әлемді сен неғыз біреу ақ. Мен де бейбаққа күйеуге шығуға дайынсың ба? Ты что? Мен сені маған мүлде сөз салмайын ба деп ойлап ем. Қолыңды берші.
Бибінір шындықты жасырмай айтып беруге келіседі. Құрылыс жүргізілетін жерде тұрған Қайраттың үйі әйелдерді үйге неге кіргізбейді? Осы жайында оның өз нұсқасы бар болып шығады. Ол үйде кісі өлімі болған, менің қол астымда істейтін бір жас жігіт тоққа түсіп қайтыс болды сол жерде. Тоқтаңыз. Сіз қазір стройкада өлген бас электрик жайында айтып отырған жоқсыз ба? Ол стройкада емес. Ол сол үйде қайтыс болды. Ол Қайраттың сыңары, менің жан құрбым Жазираның жолдасы еді. Сонымен ары қарай айта беріңіз. Бибінұрдың айтуынша, серік әйелімен балаларын ұрып соғып, күн бермеген көрінеді. Жазира күйеуімен қарым қатынасын реттеу үшін барын салады. Тіпті балаларынан дем алу үшін күйеуіне басқа үй жалдауды ұсыныпты. Бірақ мұның соңы қайғылы жағдай ұласқан. Нұрлан деген кім? Саған үш рет звондады. Ол декретке дейінгі жұмыс істеген жігіт қой. Жұмысқа шақырып жатыр мені. Аха, сеніп қалдым. Саған бір емес, үш рет звондап сұрады. Сенде мен көзіме шөп салғалы жүрсің ба? Үш рет звондайды да, себебі мен қолым тимей жатыр. Не болды сонша? Былай тұршы. Жоқ, тұра тұр, сен қолым босамайтын не істеп жатырсың сонша? Жібер мені. Тимей маған. Күйеуінің қайтыс болғанын түсінген Жазира, оның жазатайым оқиғадан өлгеніне ешкім сенбейді деп ойлайды. Өйткені білімі жағынан екеуі де электрика жөніндегі маман болады. Жазира түрмеге қамалсам, балаларым жалғыз қалады деп қорқады. Сол үшін күйеуінің бастығы, бұрыннан жақсы араласатын құрбысы Бибінұрға хабарласады. Қалайсың? Бәрін ешкім ештеңе білмейтін етіп жасаймыз. Оны объектіге апарамыз. Мен техникалық қауіпсіздік ережесін сақтамады деп жазамын. Содан кейін елдер оны сол жерде өлді деп айтады. Рахмет соғады, рахмет. Рахметпен құтылам деп ойлама. Тек маған бір жақсылық жаса. Қандай жақсылық жасай, айтшы? Қандай? Бибінұр серіктің өлімін құрылыстағы жазатайым оқиғаның кесір етіп көрсетуге уәде береді. Оның орнына Жазира үй тұрған жер телімін болмашы ақыға сатып алуға көмектесуі тиіс. Бастапқыда бәрі жоспарға сай жүреді. Бибінұр үйдің иесін жылжымайтын мүлікті сатуға қорқытып мәжбүрлейді. Ал Жазира үйіздеп жатқан сыңарына үйдің сатылатындығы жайлы жазылған хабарландыруды көрсете қояды. Қараш, шам жақсы күшті тоқ олым. Мәс, саған керемет екен, бағасы да қымбат емес, қараш. Қара, құтада. Қазір шошытам. Қара. Кейіннен мен Қайратқа құжаттарды көрсетуім керек болатын. Ол көшіп кету керек болған. Ал Жазира болса, оны сотқа берме деп көндіру керек болатын еді. Яғни Жазира өзінің сыңарын подставить етпек болды ма? Одан оған не пайда? Оны өзіне сұраңыз. Бірақ жоспар іске аспады. Қайрат оны сотқа берді. Мен тек қана оны қорытпақшы едім. Бірақ бәрі бір ол үйге әйел адамдар әлі де кіре алмай жүр ғой. Осы сіз сол үйге қалай кірдіңіз? Білмеймін. Қайрат оны мистика шығар дейді. Марқұм серіктің әруағы олар. Ол тірі кезінде әйел адамдар жек көрушеді. Егер сол болса, таңғалмаймын. Бұл уақытта Нұрай Айдынның өтінішімен камера жазбаларын қарап отырады. Оның көзіне ерекше бірдеңе түседі. Ол бұл оқиғадағы жетпей тұрған пазлды тауып алғандай болады.
Нұрай осы сұраққа жауап алу үшін Қайраттың сыңары Жазираның үйіне барады. Закираның көмекшісі Жазираны қашып кетпесін деп, қасына қарапайым киінген полицей жігітті ерте барады. Сіз алдымен күйеуіңізді өлтірсіз. Енді сыңарыңызды өлтіргелі жүрсіз. Неге? Сіз не деп жатырсыз? Шын мәнінде бұлай болған жоқ қой. Жазира өзінің сыңары Қайратқа өмір бойы сүр бойдақ боп қалсын деп дуа жасаған мойындайды. Ол оны әкесінен қалған бір қалта асыққа жасаған екен. Балаларыңыз жоқ болған соң сіз мен түсінбейсіз. Мен мұның барлығын балаларым үшін жасадым. Мен барда, мен екі балам барда Қайратқа үйленіп не керек? Сондықтан да мен оны үйден айырдым. Тоғжан оны тастап кетсін деді. Декретке шыққанға дейін Жазира умный дом саласында еңбек еткен еді. Сол себепті оған үйді айналдыра электр өрісі бар тізбек жүргізіп, жасырын камера қою еш қиындық туғызбаған. Ол камералар арқылы Тоғжанның келген сәтін көріп, тізбекті іске қосып отырған. Кейін тергеу жүре бастағанын естейді. Сосын ол техниканы жақсы білетін, білікті мамандар келгенше датчиктерді тезірек алып тастау үшін сыңарының киімін киіп, оның үй жағына келеді. Құрылыс жұмыстарынан үйдің дірілдегені, алдиярдың жасаған кішігірім жамандығы Жазираға көмегін тигізген. Ол Қайратты оның бәрін жасап жүрген үйге әйел адамды кіргізбейтін палтергейстіп сендірген. Менің түсінбейтін бір нәрсем, сіз сыңарыңызды аямадыңыз ба? Бибінұр екеуіңіздің әрекетіңізден кейін оның миы шайқалып қалған шығар? Соның барлығы не Тоғжан қатын кінәлі. Сол сіздерді ертіп келмегенде Қайрат қазір үйге көшіп келуші еді. Жазира, мен сізді аяп отырмын. Бұрынғы күйеуіңіз марқұм өте нашар адам болған екен, бірақ өмірде өте жақсы жігіттер көп қой. Маған жігіт керек емес. Жігіттердің барлығы қазір жексұрындар. Ал Қайрат менің ең жақын адамым. Ол менің сыңарым. Ол жендерін өте қат жақсы көреді. Сондықтан да ол біздің еге көшіп келсе, біз балалық шақтағдай бірге өмір сүретін едік дедім. Жаңа ғана полициядан звондады. Жазира бар күнәсін мойындапты. Енді соттың боларын күтіп отыр. Енді оған шартты мерзім беретін шығар, е? Солай болса, балалары анасыз болмас еді. Иә. Ана Бибінұр алаяққа ешқандай жеңілдік жасамау керек. Ал сауда үйінің құрылысымен басқа компания араласатын болыпты. Иә. Олар Қайратқа үйін сатып алып, оған толықтай сомасын төлейтін болыпты. Жақсы болыпты. Тоғжанға ақыры предложение жасалды. Анау қарғыс болмағанда? Ол жағын ойламай ақ қой. Жаман дуаны алып тастадым. Енді Қайрат пен Тоғжан бақытты өмір сүруге құқылы шығар. Олай болса, тағы да бір істі сәтті ашқанымызбен құттықтаймын. Если че, мен бөлмемде олам. Фильм көрей. Айтпақшы, сені бүгін әлгі университетте бірге оқыған құрбыңмен кездесуге баратын шығар десем? Біз уже кездесіп қойдық. Не деген жылдам едіңдер? Енді созып не керек? Кездестік, универде еске алдық. Өткеннің аты өткен ғой. Оған қайта бұрылудың қажет жоқ. Иә, бізді әлі жақсы күндер күтіп тұр. Иә, жарайды, мен кеттім.